Сәлем достар, сіздермен Айгерім кекс каналы. Ас үйдегі майлықтарымыз основной кір болып кетіп, осындай дақтар кетпей жатады. Сол себепті сіздерге бір лайфхак ұсынамын. Осы бір әдіспен тазалап көріңіздер. Бізге ең алдымен кір сабын қажет. Кір сабымызды майдалап тура аламыз, немесе теркадан өткізіп алатын боламыз. Ас содасын, уксусты салатын боламыз. Осының үстінен кометті саламыз, және де біз порошок қосатын боламыз. Біздің порошогымыз кез келген түрі жарай беретін болады. Барлығын салып болғаннан кейін осының үстіне суымызды толтырып құятын боламыз. Өйткені біздің шаршықтарымыз, яғни біз жақта, оңтүстік жақта шаршық дейді. Сіздер қай қаладан боласыздар? Әр жерде әртүрлі айтылады. Толтырып су құямыз. Осылай қайнаған кезде осындай су бөлінеді. Шамамен 1 сағаттай қайнатып, таза мұздай суға шайып аламыз. Қараңыздар, осындай аппақ болып шығады. Сүлгілеріңіз барлығын осылай ағартып алсаңыздар болады. Егер сіздерге видео ұнаған болса, достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айгерім.